Дүйсенбінің таңында Петропавл қаласындағы мектептердің бірінде сұмдық жағдай орын алды деген ақпарат тарады. Петропавл қаласының білім басқармасының хабарлауынша, 4-ші мектепте 9-ші сынып оқушысы мектепке балта мен пышаға келіп, 3 баланы жарақаттаған. Қала әкімдігінің мәліметінше, 2 оқушы балалар ауруханасында жатыр, 3-ші балаға оқиға орнында медициналық көмек көрсетілген. Петропавл қаласының нөмірі 4-ші мектебінде қан төгіс болды. Мектепке балта мен пышақ алып кірген 9-ші сынып оқушысы ұсталды. Ол суық қарумен 3 оқушыны жарақаттады. Қалалық білім басқармасының хабарлауынша, алдын ала болжам бойынша оқушы мектепке балта мен пышақты сөмкесіне жасырып әкелген. 13 ақпан күні сағат 7:50-де Петропавл қаласының номер 4-ші орта мектебінің 9-ші сынып оқушысы сабаққа келіп, оның сөмкесіндегі балта мен пышағын алып шығып, 3 баланы жарақаттады. 2 бала қазір ауруханада, 3-ші балаға сол жерде медициналық көмек көрсетілді. Қазір полиция 4-ші мектепте тергеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Мектеп оқушыларына шабуыл жасаған 9-ші сынып оқушысы ұсталды. Полиция адам өлтіруге оқталу бойынша сотқа дейінгі тергеу ісін бастап кетті. Білім басқармасы өкілінің айтуынша, мектепке келгенде ешкім оқушының сөмкесін тексере алмайды, оған құқы жоқ. Кейбір ақпарат көздерінің хабарлауынша, шабуыл жасаған оқушы дәретханаға кіріп, бетіне маскасын киіп, одан қаруланып шыққан. Зардап шеккендер 9-ші және 10-ші сынып оқушылары, 2 ұл және 1 қыз бала. Басы мен білегінен жарақат алған олардың екеуі балалар ауруханасына жеткізілді. 3-ші зардап шеккен оқушыға сол жерде медициналық көмек көрсетілген. Петропавл мектебінде орын алған сұмдық жағдайдан соң оқу ағарту министрлігі бірден комиссия құрды және облыстар мен қалалардың білім басқармаларына еліміздегі барлық мектептерде қауіпсіздік шараларда тексеруді тапсырды. Ал солтүстік Қазақстан облысы прокуратурасының мәліметінше мектеп оқушыларына балтамен және пышақпен тап берген кәмелетке толмаған бозбала бұрын психиатриялық есепте тұрған. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.